Армағайын, сіздермен бірге Ажар Заманғазинова. Қазіргі таңда Қазақстан бойынша Instagram әлеуметтік желісін тұрақты пайдаланатын оқырмандар саны 63%-ға жеткен. Және де сол оқырмандардың Instagram желісіне не үшін кіретіндігін, және де Instagram желісіндегі өмірге деген көзқарастан қазір білетін боламыз. Instagramда не үшін қарайсыз, ондағы өмірге сенесіз бе? Instagramда жалпы мен кейде видео түсемін. Сол салып тұрмасам, танысам, туысқандарым қалып тұрады. Бұл жақта өмірге негізі сенуім бар. Инстаграмға не үшін кіресіз, және де ондағы өмірге сенесіз бе? В Инстаграме я сижу, чтобы выкладывать сторис, фотографии, следить за своими друзьями, оповещать их о каких-то своих изменениях в жизни, там, истории выкладываю, в общем. Инстаграмда не үшін қарайсыз, және ондағы өмірге сенесіз бе? Жалпы социальный сетьтегі өмірге сену қиын, потому что уже социальный сетьке кірген уақытта уже любой адам розовый очки киіп алғандай болады, уже сол жердегі барлық әдемі өмірді көреді, бірақ реальностьті ұмытады, и потом өз-өзіне андай стрессовать и депрессовать етеді, что бәрі успешный, но менде мындай жағдай болып жатыр деген секілді. И поэтому он яқта социальный сетьтегі өмір ол өтірік өмір. Инстаграмда не үшін қарайсыз, және ондағы өмірге сенесіз бе? Мен өзім жалған ақпарат, жалған өмір жарияламайтындықтан өзімнің қарайтын достарым кәдімгі шынайы өмірлермен бөліседі деген ойдамын. Ал бірақ басқа адамдар қараған кезде интересныйдан көресің ғой, вот сол жақта уже жалғандылық байқалады. Ал өзім Инстаграмда бос уақытымда көңіл көтеру үшін, қызықты видеолар қарау үшін кіремін. Инстаграмдағы өмірге сенесіз бе, және де өзіңіз Инстаграмда отырасыз ба? В Инстаграме, да, я сижу, и я думаю, что в Инстаграме много чего полезного, но смотря кто и что смотрит, и в каком направлении. То есть большинство блогеров, к сожалению, много обманывают, но если смотреть в нужном русле, можно много чего полезного найти. Зачем вы смотрите Инстаграм и верите ли в жизнь в Инстаграме? Ну, во-первых, в Инстаграме проходит мой рабочий процесс, так как через Инстаграм мы в основном продвигаем наши свои услуги. Вот, что касается моего личного Инстаграма, убиваю время.